Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Шерубай Нұра өзенінің бойында қауіпті жағдай әлі сақталуда. Қазгидромет мамандары аймақта арнасынан асқан өзен көлдер туралы ақпаратты төтенше жағдайлар департаментіне жіберген. Жалдамалы пәтерде тұратын жалғыз басты әке Арман Жақыпов қайырымды жандардан көмек сұрайды. Сал ауруына шалдыққан қызын жалғыз тәрбиелеп жатқан оның жұмысқа орналасатын мүмкіндігі жоқ. Қарағандыда осымен екінші рет әрі көлемде алтын бұйымдары тоналды. Бұл жолғы ұрлық 2 миллионды құрады. Өзгенің мүлкіне қол сұққан ұры бейнекамераға түсіп қалған. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысында су тасу қаупі бар. Күннің күрт жылынуы емес, керісінше қайтадан суытуы мен жауын шашынның түсуі өзен көлдердің арнасынан асуына себеп болуы мүмкін. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары барлық сақтық шараларын жасап жатқандығын айтады. Қызыл суды ауыздықтауға техникалық бірліктер мен адам күштері де сақадай сай дейді. Қарағанды облысын су басу қаупы әлі азаймай отыр. Апта басында ғана бірнеше су қоймалары арнасынан шығып, жолды шайған фактілер тіркелген болатын. Қазірде ынтымақ кенгір су қоймаларындағы су ағызылуының өсуінен облыс өзендеріндегі судың деңгейі көтерілуде. Төтенше жағдайлар қызметі мамандары аталмыш жайтқа байланысты қауіпсіздік деңгейі күшейтілгендігін айтады. Бүгінгі күнде Шерубай Нұра және де басқа да біздегі осы облысымыздағы күрделі деп саналатын өзендердің барлығында бақылау бекеттері күшейтілген. Бақылау бекеттерінде төтенше жағдай қызметкерлерінің мамандары, жергілікті атқарушы органдар, жергілікті полиция барлығы бекеттерде жұмыс істеп жатыр. Өткен жылдардан алынған ащы сабақтан кейін биылғы жылы су тасу қаупі бар аймақтарда арнайы бекеттер құрылған. Қазір олар гидролог мамандармен бірге өзен арналарындағы су деңгейін күніне 4 рет бақылап отырады. Су мен ауа температурасы 2 реттен тексеріледі. Төтенше жағдайлар өкілдері алаңдауға еш негіз жоқ десе де, гидрологтар сақтықта қорлық жоқ дегенді алға тартады. Қазір Шерубай Нұра өзен бойында қауіпті жағдай әлі сақталуда. Сол өзен бойында орналасқан екі су бекетінде біреуінде қауіпті деңгейге жақын, ал екіншісінде, яғни Қарамұрын су бекетінде қауіпті деңгейден асып тұр. Яғни ол тұрғылықты және басқа да елді мекендердің су басу қаупі әлі сақталды. Ауа райын болжау мамандары алдағы уақытта қарағандылықтарды жауын шашынның күтіп тұрғанын айтып ескертуде. Әзірге солтүстіктен келетін ауа райы күннің күрт жылуына ырық берер емес. Егер де 7 сәуірде жаңбыр жауады деп күтілсе, 9 сәуірде қар аралас жаңбыр жауып, соңғы көктайғаққа ұласуы мүмкін. Солтүстік батыстан жылдамдығына 15-20 метр жел соғады. Түнде ауа температурасы 5 градусқа дейін төмендейді, аяз түседі. Әзірге табиғаттың тосын сыйлары таусылмай тұр, ал мамандар тұрғындардың абай болуын ескертеді. Себебі жаңбырдың соңы көктайғаққа ұласуы мүмкін дейді. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жалғыз басты әке Арман Жақыпов қарағандылықтардан көмек сұрайды. Ол сал ауруына шалдыққан қызын жалғыз тәрбиелеуде. 6 жастағы Заремаға күні-түні күтім қажет. Салдарынан қазір Арман жұмыссыз жүр. Бүгінде бұл отбасы жалдамалы пәтерде тұрып жатыр. Мемлекеттен алатын 60 мың жәрдемақының 50 мыңы пәтер ақысын төлеуге жұмсалады. Қазір жалғыз басты әкенің бар арманы бір баспаналы болу және баласын күндізге интернатқа беру. Жағдайдың неліктен бұлай болғандығын тілшіміз біліп қайтты. Жүзінде еш мұңның ізі жоқ мына сәби Арманның бауыр еті тұңғышы. Алайда оның ауруы естіген құлаққа түрпідей тиеді. Әкесінің айтуынша Зарема сал ауруына туа сала шалдыққан жоқ. Сәби дүние есігін ашқан кезде сау болып туылған. Тек кезекті екпеден кейін баланың жағдайы күрт төмендеп кеткен. Қазір қызын Арман жалғыз өзі күтуде. Отбасына төнген қайғының қара бұлты бұнымен сейілген жоқ. 2011 жылы Арманның жанжары Зареманың анасы дүниеден өтеді. Одан кейін әжесі де қайтыс болады. Мысль оставить ребенка в детдоме не было, потому что
Қызымды балалар үйіне қалдыру туралы ой менде болған емес. Әрине, талай адам маған өзіне оны ауыр жүк қылып қайтесің деп айтқан. Алайда бұл мүмкін емес. Ол менің қызым, менің қаным. Мен қалайша қызымнан жырақ аулақта бақытты өмір сүрмекпін. Бұл ешқандай да қиындыққа жатпайды. Ешқандай ата-ана да баласын тастап кетпейді. Бұл бәлкім сынақ шығар, бірақ мен қызым тастап кетпеймін. 6 жастағы баланың салмағы бар жоғы 15 килограмм. Мінезі ашық жарқын әрі көңілді. Алайда қозғалыс қимылы баяу. Зарема өзігінен қозғалып жүру бұлай тұрсын. Бір орында өз аяғымен жер басып тұра алмайды. Ал Арман қызын бақылаусыз қалдырғысы келмейді. Сондықтан да жұмыссыз үйде отыруға мәжбүр. Отбасы қаражат жағынан қатты қысылады. Олардың жалғыз сүйенетіндері Заремаға мемлекеттен берілетін 60 мың жәрдемақы ғана. Әрі баспаналары болмағандықтан жәрдемақының 80% пәтер ақысын төлеуге жұмсалады. Арман қызын күндізгі интернетқа беруге қажетті құжаттарды да жинаған. Алайда кезекте тұрған адамдардың көптігінен бұл мүмкін болмай отыр. Будет так бы сложно ей, мне. Біз пәтер алу кезегінде тұрмыз, бірақ пәтердің қашан берілетіні белгісіз. Мен аз қамтылған, отбасында сал ауырмен ауыратын бала болғандықтан осы категория бойынша кезектемін. Бұрын әйелімнің көзі тірісінде біз жатақханада тұрғанбыз, кейін бізді одан да қуып шықты, сондықтан пәтер жалдап тұруға мәжбүрміз. Сондай-ақ Арман Зареманы терапиядан өткізу үшін Челябинскіге апарғысы келеді. Баламның көз алдымда солып бара жатқанына төзе алмаймын дейді. Жолға кетер қаражатты отбасы жағдайына бейжай қарамаған адамдар жинап берген. Қазір Арман қолда бар мүмкіндіктерден айырылып қалғысы келмейді. Себебі Зареманың аяққа тұруына әрбір терапия маңызды. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда азаматтары түгел соғысқа аттанған мектептің батырларға орнатылған ескерткіші қараусыз қалды. Білім ордасынан майданға кеткен жігіттердің көпшілігі оралмаған. Ерліктің естелігіне қойылған тұғыр көпшіліктің көз алдында тозып, есімдері ұмытылып бара жатыр. Ал ата-аналары қауымы қол ұшын созатын жан таппай әбігерге түсуде. Ескерткіш Майқұдық елді мекеніндегі 13-ші мектептің ауласында орналасқан. Кеңес үкіметі кезінде оқу ордасы 12-ші мектеп болатын. Бүгінде тас тұғырға білім ошағының ұжымы ғана күтім жасайды. Әр көктемде жазуларын сырлап, тиісті бөліктерін әктейді. 1941 жылы майданға білім ордасының оқу бітіретін түлектері мен ұстаздары жалпы 43 адам өз еркімен әскерге алынған. Ақырында 5 майдангер ғана елге оралған. Олардың өзі де қазіргі таңда көз жұмды. Жыл сайын енді ескерткіш ескіріп келеді. Біздің мектептің қызметкерлері өздерін жұмыстарын жүргізіп, ақтейді, сырлайды, жан-жағын жөндіп енді жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бірақ енді біздің мектеп әкімшілігінің атынан, осы мектептің оқушыларының атынан көмектесем деген, көмек көрсетеміз деген қала тұрғындары болса, мысалы, жоғары қызметте жұмыс істейтіндер болса, біз әрдайым көмегін күтеміз, тосамыз. Аталмыш мәселе ата-аналардың бастамасымен қозғалды. Олар бірнеше мекеменің табалдырығын тоздырғанмен ешқандай нәтиже шығара алмай әуре. Қалалық саябақтар басқармасы тіптен ескерткіш мектептің ауласында тұрғандықтан өздері қарасын деп қамқорлыққа алудан үзілді-кесілді бас тартқан. Әрине, біз ескерткішке күтім жасаймыз. Дегенмен, көрнекті еңселі тұғыр болса дейміз. Жазуларда анық болып, ерлердің есімдері есімізде сақталса. Айналасына жарық шамдар мен орындықтар қойылса деген ұсынысымыз бар. Ескерткіш 1965 жылы темірден орнатылған, ал 2005 жылы Октябрь аудан әкімдігінің қолдауымен тас тұғыр стандартты үлгіде қайта тұрғызылды. Ерен ерліктің белгісі болған ескерткішке оқушылардың ата-аналары әкімшілік пен демеушілерден көмек сұрап сабылып жүр. Ал 2018 жылы 13-ші мектептің өзіне 80 жыл толады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы орталық көшелердің біріне Алаш партиясының көсемі Әлихан Бөкейханның есімі берілуі керек. Осындай бастама көтерген қарағандылық жастар туған өңірде ұлт жанашырының атындағы көшенің болмауы әділетсіздік деп отыр. Дегенмен 150 жылдық мерейтойында да Әлиханның құрметіне көше берілмейтін болды.
себебі көше атауларын өзгертуге байланысты жарияланған мораторий әзірге өз күшін жойған жоқ. Ерікті жастардан құралған топ мүшелері тәуелсіздік монументі алаңына жиналып, Ленин көшесін Әлиханның атына ауыстыруға байланысты өз ойларын білдірді. Белсенді жастар ұйымы жыл басынан аталмыш бастаманы көтеріп жүр. 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып жатқанда, кіндік қаны тамған Қарағандыдан көше атауын берсек, бұл біздің тарихқа жасаған ізгі құрметіміз болар еді, дейді белсенділер. Әлихан Бөкейханның туылған орталық Қазақстанда бір көше атын бере алмауымыз барша қазақ үшін үлкен сын. Сондай сынға қалмас үшін мына орталық Қазақстанның зиялы қауымдарын осы Ленин көшесін Әлихан көшесіне ауыстыру жайлы ат салысуын сұраймын, және де Әлихан көшесі болғанын қолдаймын. Тұлғатану ғылыми зерттеу орталығының жетекшісі Нұрсахан Бейсенбекова да көше атауына байланысты идеяны көтеріп жүргендердің бірі. Тарих факультетінің ұстазы бұл мәселені тәуелсіздік алғаннан бері айтып келе жатқандығын жеткізді. Бүгінгі күнге дейін қол жинап әкімдікке хат та жазыпты. Басқасы емес, дәл орталықтағы Ленин көшесін алаш алыбының атына ауыстырудың өзіндік тарихи себептері бар, дейді. Әлихан Бөкейхан былай деген екен: қазақтың қандарда қаққысы кетті, өмірімнің соңына дейін қызмет қыламын, деп. Ал Әлихан Бөкейханда, Бөкейханның және алаш азаматтарының большевиктер партиясында қақысы кетті, рухы кетті. Ленин көшесі Әлихан Бөкейхан көшесі болып аталу керек. Осы уақытқа дейін бұл мәселенің шегеріліп келуіне 2015 жылдың қаңтар айынан 2016 жылға дейінгі жарияланған мораторий кедергі болған. Бұл жайлы қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Баян Нұртаева мәлімдеді. Айтуынша, бүгінгі таңда жоғарғы мекемелерде шектеу алынғаны жайлы қандай да бір хабар келмеген. Мораторий алынып тасталып жатса, бірінші кезекте Әлихан Бөкейханның есіміне көше беру мәселесін қарастырамыз, деп уәде берді. 2015-2016 жылы біздің бөлімге Қарағанды қаласының әкімшілік аумақтық бірлестігіне Әлихан Бөкейхановтың атын беру туралы жеке өтініштер бар. Сондықтан да айттым ғой, бірінші сұрақ болып қаралады осы шектеу алынғаннан кейін. Көше атауын өзгерту жөнінде шешім қабылданған соң қалалық мәслихатта көпшілік тыңдаулар өткізіледі. Сол тыңдалымға шаһар тұрғындары белсенді ат салысып, өз ойларын білдіріп жатса, аталмыш бастамадан нәтиже шығады деген ниеттеміз. Меруерт Балкеева, Асыл Қайырғызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Қарағандыда 3 жастағы бала 9-ші қабаттан құлап ажал құшты. Қайғылы оқиға оңтүстік шығыс ауданына қарасты Приканальная көшесінің бойындағы көп қабатты үйлердің бірінде орын алған. Куәгерлердің айтуынша, бала пәтер самалдығының жанында тұрған. Балконнан құлап бара жатқанында қасында тұрған әйел оны ұстап үлгермей қалған. Ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша қазір аталмыш факт тергеліп жатыр. Аталған факты бойынша ақпарат тіркелді. Бүгінгі таңда алдын ала тергеу амалдары жүргізілуде. Қаламызда екінші рет зергерлік бұйымдар тоналды. Қылмыс 3 сәуір күні Grand Store сауда үйінде тал түсте орын алған. Ұрланған алтындардың жалпы құны 2 миллионға бағаланыпты. Мүліктің жоғалғаны сол сәтте анықталса да, ұрлықшының ізіне түсу қиынға соққан көрінеді. Қазір бизнес иесі қарақшыны ұстаған адамға сыйақы да тағайындап қойыпты. На этой полке стояла такая планшетка с золотыми украшениями, там сережки, 44 изделия было. Пока я отвлеклась вот в этой стороне, планшетка исчезла. Ұрлықтың қалай болған, бутиктің сатушысы дәл осылай баяндады. Альбина Нигматулова аталған зергерлік бұйымдар орнында 3 жылдай қызмет атқарады. Қылмыс орын алған кезде жұмыс орнында жалғыз өзі ғана болыпты. Ал екінші саудагер түстенуге шығып кеткен екен. Ұрлық арнайы бейнекамераға түсіп қалған. Кадрда байқағанымыздай, қылмыскер қолын созып зергерлік бұйымдар салынған қорапшаны ұрлап алып кетеді. Ұры ұсталмаған жағдайда азаматшалар 2 миллиондық залалды өздері өтеуге мәжбүр. Ұрыны тәртіп сақшылары табады, деп сенемін. Бейнеде оның бет әлпеті бәрі анық көрініп тұр. Ол камерадан жасырынбаған. Фоторобот жасап әуреленген де жоқпыз. Бейнеде ер азаматтың сауда үйін айналшықтап жүрген анық байқалады. Аздаған уақыттан соң бутикті таңдайды. Айналасындағылардан алаңдаған ол сауда заттарына көз салады. Сатушының сыртқа көз тастаған сәтін пайдаланып, қорапшаны алып, киімнің арасына салып алып кетеді. Сатушы бірнеше минуттан соң ұрлық болғанын байқайды. Аталған бутик иесі полицияға өтініш жазып, одан нәтижесін күтіп отыр. Тіпті қылмыскердің мекенжайын айтқан адамға 200 000 теңге сыйақы да дайындап қойған. Да, он специально пришел.
Ол арнайы келген осында сәтті пайдаланып, алтындарды алып кетті. Бейнеде көргендей, оған бар болғаны 3 секунд қана жетті. Қарапайым біреу болса, қобалжып тұрар еді. Ол кәсіби ұрлықшы. Қазір полиция қызметкерлері өзгенің мүлкіне қол сұққан ұрыны іздестіруде. Егер де қылмыскер туралы қандай да бір ақпарат болса, 102 нөміріне хабарласуына болады. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен тәулік ішінде шаһарымызда бейнекамералардың көмегімен тағы бірнеше қылмыстың беті ашылды. Ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметі, жол-патрульдік полиция полкының қызметкерлерімен ізін суытпай бөтеннің мүлкін тонаудың екі фактісі бойынша қылмыскерлерді құрықтаған. Атап айтсақ, кеше полицияға 64 жастағы азаматша хабарласып, белгісіз біреулер 12 000 теңгесімен ұялы телефонын тартып әкеткендігін айтқан. Аталған факты бойынша барлық жол-патрульдік полиция полкының қызметкерлеріне бағыттама берілді. Іздестіру іс-шаралары кезінде қаламыздың жедел басқару орталығы бейнекамераларының көмегімен қаланың 3 тұрғыны ұсталды. Дәл сол күні Михайловка ауданында 30-35 жастар шамасындағы белгісіз 3 азаматтың тағы бір қарияға шабуыл жасағандығы туралы хабарлаған. Нөмірі 17-де 43 автопатруль қызметкерлері аз уақыт ішінде қаскүнемдерді құрықтады. Ұсталғандар мойындау көрсетпе белгілерін берді. Айғақ заттар тәркіленіп алынды. И бағыттама бойынша біз сол орынға бардық. Орынға барған кезде жаңағы тонап кеткен кісі қылмыскерлердің белгілерін айтты. Сондай-сондай киімде. Сол территорияны территорияны қарағанда жаңағы белгілері бойынша, тонау фактінің белгілері бойынша күдіктілер ұсталды. Автопатруль шақырылды. Сосын күдік жаңағы жәбірленушіні алып келді сол орынға. Жәбірленуші сол кісілерді көрсетті, осы кісілер деп. Хабарымыз жалғастырамыз. Мектеп пен колледжді тәмамдағандар қандай оқу орнында білімін жалғастыра алады? Дәл осы сұрақ кез келген талапкерді толғандыратыны анық. Болашақ мамандардың таңдау жасауына Қазақстан болашақ үшін жастар қозғалысы қоғамдық бірлестігі мен облыстық білім басқармасы көмектеспек. Қаламызда жоғарғы оқу орындары мен колледждерінің таныстырылым көрмесі өтуде. Бүгін бастау алған талапкер 2016 дәстүрлі көрмесіне жиналғандардың саны көп. Бірі жоғары оқу орнына түсуді қаласа, енді бірі арнаулы орта білім ордасында тиісті мамандық иесі болып шығуға құлықты. Бекболат Орналдин қаламыздағы нөмір 59 мектептің 11 сынып оқушысы, оқу ордасын тәмамдауына сәл қалған талапкер өзімен болашағын байланыстырғысы келетін мамандық пен білім ордасын таңдап тағылыпты. Болашақ мамандығымды политех университетіне түскім келеді. Онда темір жол немесе прибаростроение мамандықтарын таңдаймын. Қаламызда дәл мұндай шаралар 1999 жылдан бастап өткізіліп келе жатқан көрінеді. Күні бүгінге дейін аталмыш көрмеден 10 мыңдаған талапкер тиісті кеңестерін алып түрлі маман иесі атанған. Бұл жолы игілігі мол іске қатысуға 28 оқу орны өтінім беріпті. Оның 14-і жоғары оқу орындары, қалғаны қаламыздағы колледждер. Біздің мақсатымыз талапкерлер бір жерде бүкіл жоғарғы оқу орындар туралы және колледждер туралы мәлімет алуға. Біздің бүгінгі көрмеге Қарағанды облысының бүкіл жоғарғы оқу орындары қатысуда. Елімізбен қатар биыл Ресейден де жоғары оқу орындары аталған көрмеге қатысуға келіпті. Калининград мемлекеттік техникалық университетінде бүгінде 300-ге тарта қазақстандық студент тәлім алуда. Олардың 68-і грант негізінде оқып жатқан көрінеді. Аталған білім ордасында 80 бағыт бойынша кәсіби мамандар дайындап шығарады. Тіпті әрбір бітіруші 100%-дық жұмысқа орналасу бақытына ие. Выпускники біздің оқу орнын бітірген маман заманауи өнеркәсіптердің бірін таңдап, сонда жұмыс істеуге мүмкіндігі бар. Бізде барлық жағдай жасалған. Көрмеге 2 күн ішінде 7000-нан астам талапкер келеді деп күтілуде. Қаламыздағы облыстық бейнелі өнер мұражайында ұйымдастырылып жатқан шара 7 сәуір күнінде өткізіледі деп жоспарлануда. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда соңғы 3 айдың ішінде балалардың қатысуымен 24 жол көлік оқиғасы болып 29 бала апатқа ұшыраған. Қарағанды жастар ресурсы орталығы мен жергілікті полиция бірлесіп жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында акция өткізді. Онда көлік жүргізушілердің жаяу жүргіншілер мен балаларға қатысты жол ережелерін қаншалықты білетіндігі анықталып, дұрыс жауап бергендерге сыйлықтар таратылды.
акция аясында тәртіп сақшылары жүргізушілерді тоқтатып, олардан жаяу жүргіншілер мен балалардың жол қауіпсіздік жайында сұрады. Ал студент жастар шартты белгілер саналған тақталарды көлік жүргіншілеріне көрсетіп, қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттігін ескертті. Дұрыс жауап бергендерге балаларға арналған қауіпсіздік белбеулері адаптерлер сыйға берілді. Аталмыш шара Бұқар Жырау көшесіндегі орталық алаңда ұйымдастырылды. Негізгі шартты белгілерді жол жүргіншілеріне және көлік тізгіндеуші азаматтарға сол қоғамның назарын аудару, жол ережесін дұрыс сақтау, жастардың да барлық жол көлік оқиғасынан және сыртқары болуына негізделіп жасалып отыр. Құқықтық статистиканың мәліметінше Қазақстанда 2015 жылы 12 мың жарым жол апаты болып, 18 мыңдай адам зардап шеккен. Соңғы 3 айдың ішінде облыста жалпы 34 жол көлік оқиғасы тіркелсе, 28 адам жарақат алды. Екі бала оқиға барысында көз жұмған. 17 жаяу жүргінші баланы көлік жүргізушілері қағып кеткен. Елімізде ең көп адам өлімі де осы жол көлік оқиғасынан орын алған. Акцияда осындай келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында өткізілді. Көшеде бірінші рет біз осындай балаларды ұстау құрылғыларын тарату арқылы қоғамның жұртшылықтың назарын аударсақ, біз мектептерде, балабақшаларда, колледж, жоғарғы оқу орындарында өткіземіз. Ол үшін жолаушылар да, көлік жүргізушілері де жолда келе жатқанда жауапкершілікті өте жоғары деңгейде сезінуі тиіс. Алдағы уақытта жол қозғалысы жас инспекторлардың слеттары өткізілуі жоспарланған. Сондай-ақ аудан қалалардың оқушылары арасында байқау ұйымдастырылып, жол ережелерін білуге ынталандырылмақ. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында 27 сәуір күні қаламызда Қарағанды Инвест 2016 4-ші халықаралық инвестициялық форум өтеді. Бұл еліміздің инвестициялық келешегін дамытуға бағытталған бизнес пен мемлекеттің диалог құрып ортақ алаңын құруға мүмкіндік бермек. Мұнда сонымен қатар облысымыздағы көлемді жобалар таныстырылатын болады. Форум аясында аса маңызды аймақтардың инвестициялық жобасын әлеуеті күшті инвесторларға арналған көрме өткізіледі. Қаржылай қолдау шарасы агроөнеркәсіптік кешен, жер қойнауын пайдалану, мемлекет пен жекелей серіктестік, құрылыс индустриясы, туризм салаларын қамтымақ. Барлық бизнес өкілдері өздерін толғандырған сұрақтарына жауап ала алады. Форум барысында халықаралық меморандумдар мен инвестициялық келісім шарттарға қол қойылмақ. Аталған шараға қатысуға құлық танытқандар мына сайт арқылы тіркеуден өте алады. Форум қаламыздағы Нұр Отан партиясы ғимаратында өтеді. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.